Сәлеметсіздер балалар, қалдарың қалай? Жақсы ма? Олай болса, бүгін біздің бірінші сабағымыз математика сабағы. Бүгінгі тақырып пайыздар деп аталады екен. Яғни екінші тақырып екен, пайыздардың. 107-ші сабақ. Бүгінгі сабақта сендер бүтіннің 100-ден 1 бөлігі пайызды табуды үйренесіңдер. Олай болса, бәріміз оқулығымызды ашып қараймыз, осы есептерді бірге шығарамыз. Олай болса, мына бірінші есепті қарастырайық. Диаграмманы қара, сұраққа жауап бер. Мына жерде диаграмманы көріп отырсыңдар. Бұл жерде қандай тапсырма екен? Тұрмыстық қалдықтың қанша пайызы өңдеуге жарамды? Бұл экологиялық мәселелерді шешуде қандай маңызға ие дейді. Яғни мына жерде біз не көріп отырмыз? Тұрмыстық қалдықтың пайыздарын көріп отырғанымыз, мысалы 60%, 40%, бұларды бөлшек түрінде белгілесек, 100-ден 60% болады екен, ал 40%-міз 100-ден 40% болады екен, 100-ден 40%. Енді бұл жерде қанша пайыз өңделген деп ойлайсыңдар? Яғни 40% өңделген, 60% өңделмеген екен. Бұның қандай маңызы бар екен? Қалдықты қайта өңдеудің маңызы өте зор екен. Ол біздің табиғатымызға пайдасын тигізеді, яғни табиғат тазартады, қалдық саны азаяды екен. Міне, енді келесі екінші сұраққа жауап беріңдер дейді, ойлан дейді. Мысалы, егер 1% дегеніміз санның 100-ден 1 үлесі болса, оны қалай табуға болады? 900 килограммның 1%-ше, 1800 теңгенің 1%-ше. Енді 1% дегеніміз санның 100-ден 1 үлесі болса, мұнда ол неге тең екен? 1-ге тең екен. Міне, сондықтан да біз 900-ді қайталамыз, 900-ді 100-ге бөледі екенбіз. 900-ді 100-ге бөлсек, қанша болады? 1%-ін табу үшін 9, яғни 9-ға тең болады екен. 900 килограммның 1%-і 9-ға тең болады екен. Енді 1800 теңгенің 1%-ін табу үшін не істейміз? 1800-де не істейміз? 100-ге бөлеміз. Сонда қанша болады екен? 18 болады екен. 1800 теңгенің 1%-і 18 болады екен. Енді осыған байланысты ережені есімізде сақтаймыз. Бүтіннің 1%-ін табу үшін бүтінді теңдей 100 бөлікке бөліп, осында бір бөлігін алу керек. Мысалы, 500 килограммның 1%-ы, 500 килограмм 1%-ы қандай болады екен? 500 килограммды 100-ге бөлеміз, 1-ге көбейтеміз. 500-ді 100-ге бөлсек 5, 1-ге көбейтсек қанша болады екен? 5 килограмм болады екен. Бірден артық пайыздың кез келген мөлшерін табу үшін санның 100-ден 1 бөлігін тауып, қажетті пайыз мөлшеріне көбейтеді. Мысалы, 500-дің 3%-ы қанша болады екен? 500-ді 100-ге бөлсек 5, 5-ті 3-ге бөлсек 15 болады екен. Міне, осы ережені есімізде сақтаймыз. Осыған қарап, мына есептерді шығарайық. Енді олай болса, бәріміз дәптерімізді ашып, бүгінгі күн ретін жазамыз, сынып жұмысын жазады екенбіз. Үшінші есепті қарастырайық. Мысалы, бұл жерде 4500 килограммның 1%-ын, 5%-ын, 15%-ын тап дейді. Жаңағы формуланы пайдаланып есеп шығарайық. 4500-дің 1%-ын табу үшін 4500-ді не істейміз? 100-ге бөледі екенбіз. 100-ге бөлеміз. Сол кезде қанша болады екен? 45 болады екен. 45-ті 1-ге көбейтсек қанша болады? 45-тің өзі болады екен. Сонда 1%-ы қанша болады екен? 45 болады екен. Енді бізге 5%-ын тап деп тұр. Сонда біз 100-ге бөлгенде 45 болды. 45-ті енді не істейміз? 5-ге көбейтеді екенбіз. 45-ті 5-ге көбейтейік. 5-7-5-ін 25 2 ой, мына екеуі 20, 4-7-5-ін 2-ні қоссақ 22. Яғни 5% не болады екен? 22-25 болады екен. Енді 45-ті жаңағы 15-ге көбейтеміз. Яғни 100-ге бөлгенде 45 болды ғой. 15-ге көбейтеміз. 15%-ын табу үшін 5-7-5-ін 25 2 ой, 20, 22. Енді біз 10-тықпен көбейтеміз. 1-7-5-ін 5, 10-тың астына жазамыз. 4 қосамыз. 5, 7, 6.
Сонда 15% қанша болды? 675 болған екен, е? 675 деп жазамыз. Келесі мына 29.000 теңгенің сондай пайыздарын табу керек екен. Ол үшін не істейміз? 29.000-ды 100-ге бөлеміз. 100-ге бөліп көрейік. Сонда 2-0 кетеді. Қанша болады сонда? 290 қалады екен, е? 290-ды 1-ге көбейтсек қанша болады екен? 290-ның өзі шығады екен. 1% қанша болады екен сонда? 290 болады екен. 290. Келесі 5%-ын табу үшін не істейміз? 290-ды 5-ге көбейтеміз, е? 100-ге 290 шықты ғой. Соны 5-ге көбейтеміз. 5-дегі 0 0. 5-дегі 9 45 4 ой. 5-дегі 10 10 ойдамен қанша болады? 14 болады, е? Сонда ол қанша болады екен? 1450. Яғни 5%-ы 1450 болады екен. 1450. Енді осының жаңағы 29.000 100-ге бөлгенде 290 болды. Осының 15%-ын табамыз. Ол үшін 290-ды не істейміз? 15-ге көбейтеміз. 15-ге көбейтейік. 5 0 9 7 5 45 4 ой. 10 ойдамен 14. Енді 10-дықпен көбейтеміз. 0 9 2 қосамыз 0 5 13. 9-ға 4 қоссақ 13 бір ойда. Мына екеуі 3 ойдамен 4. Сонда қанша болды? 4350 болады екен. 15%-ы 4350 болады екен, е? Келесі санды қарастырайық. 360.000 метрді осындай пайыздарын табамыз. 360.000-ды не істейміз? Бірінші 100-ге бөлеміз. 360.000 бөлу 100. Яғни 2-0 кетеді. Сонда қанша қалды? 3600 қалды, е? 1-ге көбейтсек қанша болады екен? 3600-дің өзі болады екен. 3600-дің өзі болады екен. Енді 5%-ын табу үшін 3600-ды не істейміз? 5-ге көбейтеміз, е? 3600 0 ойда сақтаймыз. Оны 5-ге көбейтейік. Мына екеуі 30, 3 ой. Мына екеуі 15, ойдамен 18. Жаңағы 2-0-ін қосамыз. Сонда қанша болады? 18.000 болады екен. 5%-ы 18.000-ға тең екен. 3600-ді 5-ге көбейтсек 18.000 болады екен. Енді 3600-ді жаңа мысалы не істедік? 360.000 метрді 100-ге бөлдік. 100-ге бөлген кезде 3600 қалды. Енді 3600-ді не істейміз? 15%-ын табу үшін 15-ге көбейтеміз. Тағы да 2-0-ін алып тастап 15-ге көбейтейік. 5-дегі 30, 3 ойда. 2-15 ойдамен 18. Бірлікпен көбейттік. 10-дықпен көбейтеміз. 1-дегі 6, 1-дегі 3. Қосайық бәрін. 0. 6-ға 8 6-ны қоссақ 14 бір ойда. Мына екеуі 4 ойдамен 5 екен. Жаңа 2-0-ді қосамыз. Сонда қанша шықты? 54.000 шыққан екен, е? Сонда 15%-ы қанша болады екен? 54.000-ға тең болады екен, міне. Міне осылай жазып алады екенбіз. Олай болса, келесі есепті қарастырайық. Енді 4-ші есепті көрейік. Мысал есеп екен. Ай сайын ата-анасы Айнаға 1200 теңге береді. Айна бұл ақшаның 10-нан 1-ін қыздарға арналған ай сайын шығатын журналға 3-тен 1 мектеп дәмханасына жұмсайды. Ал қалғанын жаңа телефон алуға жинау үшін салып қояды. Айна телефон алуға қанша ақшасын салып қояды екен? Оны есептеу үшін не істейді екенбіз? Дұрыс. 1200-дің 10-нан 1-ін табу үшін не істейміз? Яғни 10-ға бөледі екенбіз, е? Дұрыс айтасыңдар. Олай болса, 1200-ді 10-ға бөлейік. Қанша шығады? 1200-ді 10-ға бөлеміз. Яғни 10 бөлігін табу үшін, 10-нан 1 бөлігін табу үшін сонда 120. Сонда 120 теңге не екен ол?
жаңағы журналға төлейтін ақшасы екен, не? Ал енді осы 1200 теңгенің 3-тен 1 бөлігін табу үшін не істейміз? 1200-ді 3-ке бөледі екенбіз, 3-ке бөлеміз. Бұл жерде мысалы 12-ні 3-ке бөлсек қанша? 4 болады. 0-ін қосамыз қанша болады? 400 болады екен, 400 теңге. Ал енді сонда 400 теңге неге жұмсайды екен? Дәмханаға, мектеп дәмханасына жұмсайды екен. Ал енді қалған телефонға жұмсаған ақшасын қалай табамыз? Ол үшін істейміз. Дұрыс, 1200-ден жаңағы ақшаларды бір-біріне қосып азайтады екенбіз, дұрыс айтасыңдар. 1200 азайту жақсы ішінде қанша болды? 120 теңгеге нені қосамыз? 1200 азайту жақшы 120 қосу 400 дедік, 400 тең қанша болады екен? 1200 деп жазамыз, қайтадан азайтамыз. Мына екеуі қанша болады? 520 болады, 1200-ден 520 азайтайық, қанша қалады екен? 0. Мына жерде қарыз береміз, 10-нан 2 алсақ 8 қалады. Мына жерде 1 қалды, 11-ден 5 тасақ қанша қалады екен? 11-ден 5 тасақ 6 қалады екен, 680. Сонда қанша теңге болды? 680 болды. 680 деп жазамыз. Сонда қанша теңгесін телефонға жұмсайды екен? 680 теңгесін телефонға жұмсайды екен, жауабын жазамыз. Жауабы 680 теңге телефон дейміз, телефонға жаңағы жұмсайтын ақшасы екен. Енді бұл есепті түсінсек, келесі 5-ші есепті шығарайық. Бөлшек түрінде жаз дейді. 8 см, 14 см, 36 мм, 83 мм-ді дециметрдің қандай бөлігін құрайды дейді. Олай болса, 1 дециметрде қанша сантиметр бар екен? 1 дециметрде 10 сантиметр бар, сондықтан біз не істейміз? 8 сантиметрді қалай жазамыз? 10-нан 8 не дейміз? Дециметр дейміз, Оның бөлшек түрінде жазған кезде 10-нан 8 дециметр. Ал 14 сантиметр қандай болады екен? 10-нан 14 не болады? Дециметр болады екен. Дециметр. Себебі 1 дециметрде қанша бар екен? 10 сантиметр бар екен. Енді 36 мм, 83 мм қалай жазады екенбіз? Ол үшін 1 дециметрде қанша миллиметр бар? 1 дециметрде 100 мм бар екен, 100 мм бар. Сонда бұл қандай болады екен? 100-ден 36 мм болады екен. 100-ден 36 мм. Миллиметр болғанда дециметр, дециметрдің бөлігін тауып отырмыз біз. 1 дециметрде. Енді 83 миллиметріміз қандай болады екен? Дециметрдің қандай бөлігі болады екен? 100-ден 83 бөлігі болады екен. 1 дециметрдің. Міне, осылай жазады екенбіз. Келесі пайыз түрінде жазады екенбіз енді. 15 мм, 36 мм, 83 мм. 1 дециметрдің қандай бөлігін құрайды? Пайыз түрінде. Ол үшін не істейді екенбіз? Жаңағыдай бөлшек түрінде жазып шығарады екенбіз, Мысалы, 1 дециметрде 100 мм дедік, сонда 100-ден 15 болмай ма, 100-ден 15 деп жазады екенбіз. Ол дегеніміз қанша пайыз болады екен? 15 пайыз болады екен. Міне, пайыз түрінде жазсақ. Ал 36 мм қандай болады екен? 100-ден 36. Ол қанша пайыз болады екен? 36 пайыз деп жазады екенбіз. Ал 83 мм ше. 83 мм де солай жазады екенбіз. 100-ден 83 неше пайыз болады екен? 83 пайыз болады екен. Енді келесі 69 квадрат метр, 20 квадрат метр, 50 квадрат метрін
бұл ардың қандай бөлігін құрайды дейді. Енді біз жаңа дециметрдің бөлігін тапсақ, енді ардың бөлігін табады екенбіз. Бір ардың. Бір арда неше квадрат метр бар екен? Бір арда, яғни 100 квадрат метр барын білеміз, 100 квадрат метр бар екен. Енді біз бұны қалай жазады екенбіз? 69 квадрат метріміз қандай болады екен сонда? 69 метр квадратымыз 100-ден 69 метр, жаңағы ар дейміз, ар. Бұл дегеніміз не болады екен? 69 пайыз болады екен. Келесі енді 20 квадрат метр болса, бұл 100-ден 20 ар дейміз дағы, бұл 20 пайыз болады екен, пайызға айналдырған кезде. Ал 50 квадрат метріміз қандай болады екен? 100-ден 50 пайызға айналдырған кезде 50 пайыз болады екен. Себебі бұл жерде бір арда 100 квадрат метр бар екен, Біз оларды да таптық. Енді келесі есепті құрастырайық. Бұл жерде жұптық жұмыс екен. Енді өздерің мына алтыншы есепте мына қосу амалдарын өздерің шығарыңдар баған түрінде, азайту амалын өздерің шығарыңдар. Енді мына көбейту мен бөлу амалдарын қарастырып көрейік. Баған түрінде орындап. Мысалы 201-ді 560-ды 201-ге көбейтіп көрейік. Қалай болады екен? Олай болса, біз 560-тың нөлін алып тастап, 201-ді 56-ға көбейтейік, 56-ға көбейтейік. Нөлін уақытша ала тұрайық. 6 жерде 1 6, 6 жерде 0 0, 6 жерде 12 болады, 5 пен енді 10-дықпен көбейтеміз. 5 жерде 1 5, 10-дықтың астына жазамыз 5 деп. Мына екеуі 0 болады. 5 жерде 10. Қосамыз 6, 5, 2, 1, 1. Енді жаңа 0-ді қосамыз, сонда қанша болды? 112.560 болды. 112.560 саны шыққан екен. Тең деп жазамыз. 112.560 шықты. Енді келесі есепті көрейік. Бөлу амалын орындап көрейік баған түрінде. Бұл жерде қандай сандар берілді екен? 311.742, 311.742. 742-ні не істейміз? 502-ге бөледі екенбіз. 502 бөліп көрейік осыны. Мысалы 311 деген 502-ге жетпейді. Енді 7-ден қайырамыз. Сонда біз толымсыз бөлінішіміз қанша екен? 3117. Осыны 502-ге бөлейік. Енді осының ішінде қанша 502 бар екен? Олай болса 2-ден берсек аз болады. 6-дан беріп көрейік. 6 жердегі 2 қанша? 12 бір ойда. 6 жердегі 0-мен ойдағы бірдің өзі түседі. 6 жерде 5-ін 30. Азайтамыз енді. 7-ден 2-ні асақ 5 қалады. Мына екеуі 0 болады. Мына жерде 1 қалады. 105 жетпейді. 4-ті түсіреміз. Енді осының ішінде қанша 502 бар? 2-ден беріп көрейік. 2 жердегі 2-ні 4. 2 жердегі 0-0. 2 жерде 5-ім 10. Азайтамыз. 0 қалады. Мына жерде 5 қалады. Енді 2-ні түсіреміз. 502-ге қаншадан береміз? 1-ден береді екенбіз, дұрыс. 502 тең 0 қалады. Сонда қанша шықты? 621 деген сан шықты. Сонда тең болады. Қанша екен? 621 екен. Міне осылай шығарып жазып аламыз. Ал мына қосу азайту амалдарын өздерің баған түрінде орындап көрсетуге кетесіңдер. Енді 7-ші тапсырманы орындайық. Телефонды 7, 4 және 9 цифрларынан тұратын кодпен бұғаттаудан шығаруға болады. Код 900-ден үлкен жұп сан екендігі белгілі. Кодта да дейді. Мысалы, біз осы 3 саннан қандай сандарды жазуға болады 3 таңбалы. Яғни 9-дан үлкен болса, біз 9-дан бастаймыз, 9-дан үлкен сан болса, қандай сан болады? Мысалы, 9-ды жазсақ, 4-ді жазсақ, 947, ол 947 деген сан жазуға тағында сан жазуға болады екен. 9, 7, 4. Осының ішінде қайсы бізге жұп сан керек дейді. Жұп сан болса қанша болады екен? 974 болады екен. Сонда 974 сан не болады екен?
974 саны осы ненің коды болады екен, иә? Коды деп жазып қоямыз. Міне біз осыны таптық. Енді келесі есепті қарастырайық. Бұл жерде 8-ші есеп беріп тұр. Математика күнделікті өмірде, яғни біздің өмірімізде кездесетін есептер екен. Бәріміз оқимыз. Супермаркетте бағаның 5%-ға төмендегені жарияланды дейді. Тауарлардың құны қанша теңгеге төмендейді деген дейді. Оны біз тауып көрейік бәріміз. Мысалы, бұл жерде тауарлар беріліп тұр екен. Сүт, шырын, бір қорап шай, айран дейді. Сүттің 1 литрі 200 теңге дейді, ескі бағасы. 5%-ға жеңіл дегенде ол қанша болады екен? Айтамыз оны жаңағыдай формуланы қолданамыз. 200-ді 100-ге бөлеміз, қанша болады? 200-ді 100-ге бөлсек 2 болады, 2-ні 5-ге көбейтеміз, қанша болады сонда? 10 болады екен, 10 теңгеге арзандаған екен, 10 теңгеге арзандады. Ал енді келесі бір шырын 400 теңгеде 400-ді 100-ге бөлсек 4 болады, 4-ті 5-ге көбейтсек қанша болады екен? 20 теңгеге арзандаған екен шырын. Ал келесі қандай еді? Бір қорап шай 500 теңге дейді. 500 теңгені 100-ге бөлсек 5 болады, 5-ті 5-ге көбейтсек қанша болады? 25 болады екен. 25 теңгеге арзандаған екен. Ал келесі қандай сан еді? Қандай айран екен, айранның 1 литрі 300 теңге, 300-ді 100-ге бөлеміз 3 болады, 3-ті 5-ге бөлсек қанша болады екен? 15. Яғни 15 теңгеге не істеген екен? Арзандаған екен. Міне осыны жазып аламыз. Енді осының жаңа бағасын табу үшін не істейміз? Жаңағы теңгелерден осы жаңа жеңілдік бағаларын не істейміз? Азайтады екенбіз. 200-ден бағанағы 10 теңгені азайтсақ қанша болады? Жаңа бағасы 190 теңге болады екен. 5%-ға арзандаған кезде 190 теңге болыпты. Ал келесі қандай еді? 400 теңгеміз жаңа қанша болды? 5-ге көбейткенде 20 болды. 20-дан 400-ден 20 алсақ қанша болады екен? 400-ден 20 алсақ 380 болады. 380 теңге болған екен. Бағасы 380 теңге деп жазамыз. 380 теңге болыпты жаңағы шырынның бағасы. Келесі енді бір қорап шайдың бағасы қанша болды екен? 500-ден жаңағы қаншаны азайтады екенбіз? 25-ті азайтамыз. 500-ден 25-ті азайтқанда қанша ады? 475 болады ма? Сонда бір қорап шайдың жаңа бағасы қанша болды? 475 теңге болған екен. 475 теңге дейміз. Келесі енді мына айранның бағасы қанша болды? 300-ден не азайтады екенбіз? 300-ден жаңағы 15 теңгеге азайды ғой. 300-ден 15-ті азайтсақ қанша болады екен? 185 теңге болады екен, Яғни жаңа бағасы қанша болды? 185. 300-ден біз 15-ті азайтқан кезде 285 болады екен, 285 теңге болыпты жаңа бағасы. 285 теңге деп жазамыз. Енді осы есептерді түсініп болсақ, енді келесі 9-шы тапсырманы орындаймыз. Шығармашылық жұмыс. Бәріміз қарап көрейік. Бұл жерде есеп құрастыруымыз керек екен, Берілген кесте мен сызбаны пайдаланып, бір-біріне қарама-қарсы және бірінен бірі қарама-қарсы екі бағыттағы қозғалысқа есеп құрастыр дейді. Яғни осы берілген сызбаны мен кестені пайдаланып, бір-біріне қарама-қарсы және де бірінен бірі қарама-қарсы жаңағы екі бағыттағы қозғалысқа арналған есептерді қарастырады екенбіз. Мысалы, бұл жерде жүрдек пойыз 220 км/сағат, жүйрік пойыз 140 км/сағат екен жылдамдығы, тауар таситын пойыз 65 км/сағат, жеңіл көлік 85 км/сағат, автобус 65 км/сағат, жүк көлігі 58 км/сағат дейді. Осыларды біз пайдаланып есеп құрастыруымыз керек. Мысалы, біз біріншісіне қалай деп болады екен? Бір-біріне қарама-қарсы қандай көліктер болуы мүмкін, Мысалы, біреуін жүрдек пойыз, біреуін жүйрік пойыз десек, жүрдек пойыздық қанша екен? 220, 140 екінші пойыздық екен, Олай болса жазайық. Олардың қасына
220, 140. Яғни мына 220 болса километр сағат. Екіншісі қанша екен? 140 километр сағат екен, 140 деп жазамыз. 140 дейік. Олар қанша сағатта? 2 сағаттан кейін қанша километр арақашықтықта қанша болады екен олардың жақындау жылдамдығы? Мысалы 2 сағатта деп қойсақ, 2 сағатта. Олардың енді бір-біріне қарама-қарсы жақындау жылдамдығын табу үшін не істейміз? Жылдамдықтарды бір-біріне қосады екенбіз, қосамыз. Сонда жаңағы 220-ға 140-ты қосайық. 220-ға қосамыз 140-ты. Сонда қанша болады? 360 болады екен, 360 километр сағат болады. Яғни 360 километр сағатты енді не істейміз? Қашықтықты табу үшін жылдамдықты сағатқа, уақытқа көбейтеміз. Сонда жазамыз S қашықтықты табу үшін 360-ты неге көбейтеміз? 360 километр сағатты 2 сағатқа көбейтеді екенбіз, 2 сағатқа көбейтеміз. Сонда қанша болады? 2 сағат көбейтсек 0, 12 бір ойда 6, 7. 720 километр болады екен. Сонда мына қашықтығы қанша болады 2 сағаттан кейін? 720 деп жазамыз. Жауабы дейміз 720 километр деп жазады екенбіз. Бұл біздің жаңағы 2 сағатта қанша қашықтықта болғанын таптық. Енді келесі есепті қарастырайық. Тауар таситын пойыз 65 км сағат дейді. Жеңіл көлік 85 км сағат, және де автобус 65 км сағат. Жүк көлігі енесі. Сонда біз мына жеңіл көлік пен автобусты қарастырайық, 85 пен 65 км сағатты. Мысалы, жеңіл көлікті 85 км десек, жазайық 85 км дейміз. Жеңіл көлік мына км сағат деп жазылып тұр. Келесі автобустың дейміз 65 км дейміз, 65 км сағат болып тұр екен бұл жерде. Міне бұлар бірінен бірі екі жаққа кетіп бара жатқан көліктер екен, екі жаққа қарама-қарсы. Яғни бұлар алыстау жылдамдығын табу үшін не істейді екенбіз онда да. Бұны қанша сағатты, қанша уақыт жүрген біз қалай білеміз? Оны сағатты қанша сағат деп белгілесек болады екен? Мысалы 3 сағат деп жазайық, мысалы 4 сағат деп десек те болады. Бұлай болса, бұлардың жаңағы алыстау жылдамдығын табу үшін не істейміз? Бұда O1-ге V2-ні қосады екенбіз тағы да. Сонда біз жақша 65 қосу 85-е қосамыз дағы. Қанша шығады бұдан? Яғни 140, 150 болады, 150 км сағат болады екен. Жылдамдығы, жалпы жылдамдығы 150 км сағат. Енді бізге қанша уақыт жүргенін қаяқтан білеміз? Жаңа қашықтың формуласын салады екенбіз. Яғни S қашықтығы үшін жылдамдықты уақытқа көбейтеміз. Жаңа 3 сағат деп жаздық қой мына жерде. Енді жаңағы қанша шығып еді жаңа? 85-ке 65-ті қосқанда 150 болды. 150-ді не істейміз? 3-ке көбейтеміз. Яғни қалай жазады екенбіз? Жақша дейміз 65 қосу 85, жақша жабында көбейту 3-ке тең. Не деп жазамыз? 150 көбейту 3. Сонда қанша болады екен? 0, 15 бір ойда 3, 4. Сонда 450 км болды. 450 км болады екен 3 сағаттың ішінде бұлардың арақашықтығы. 450 км-ге тең екен. Жауабын жазамыз. Жауабы 450 км деп жазады екен бізде. Ал енді балалар, осымен міне есептердің бәрін шығардық. Енді үй тапсырмасын қарастырып көрейік. Бұл жерде мысалы 2000
теңгенің 3600 километрдің 1%, 3%, 5% қанша дейді. Тура жаңағыдай есептеп шығарады екенбіз. Жаңағы жоғарғыда шығарған есептерге қарап шығарады екенбіз, осының мәнін табамыз. Енді балдар бүгінгі сабақ түсінікті болса, осымен сабағымызды аяқтаймыз. Бұл сабақ түсінікті болса, түсінген түсінбегендеріңді кері байланыс арқылы береді екенсіңдер, иә? Мысалы, бүгін кері байланысымыз ауа райы әдісі арқылы береміз. Егер де сабақ жақсы, өте түсіндім, жақсы болды десеңдер, түсіндік десеңдер, мына жарқырап тұрған күнді белгілейсіңдер. Ал егер де сұрағым бар, тапсырманы түсінбедім десеңдер, онда мына күн мен бұлтты белгілейсіңдер. Ал егер де бұл сабақтан түк үйренбедім, түсінбедім десеңдер, мынау бұлтты белгілейді екенбіз, иә? Ондай болса, осы кері байланысты жіберіп, маған жібересіңдер, сабақты қалай түсінгендеріңді. Осымен сабағымызды аяқтаймыз, балалар.